Грекияда заңсыз көші-қонға қарсы операция барысында 6 адам қамауға алынды. Олар мигранттарға жалған құжат әзірлеумен айналысқан. Полиция бұл азаматтарды Кос аралында қолға түсірген. Тінту кезінде олардан компьютер, камера, ұялы телефондар тәркіленген. Айта кеткен жөн, қазір Грекияда 50 мыңға жуық босқын жүр. Олардың дені Македониямен арадағы шекарадағы Идомени шатырлы лагерінде тіркелген.